қазақ халқы жылқы баққан, қазаққа мал төресі жылқы жаққан, жарысып көкпартарды көлік қылып, өмірінің ырысын содан тапқан. Қазаққа ең жақыны жылқы малы, жүрегі жылқы көрсе жылқынады. Ежелден атам қазақ қанат қылған, жүйрігі таңдап мініп жылқыдағы деп ардақтаған қадірмен қонақтар, өрістеріңіз жылқыға толсын. Қазақтың әрбір отбасында шаңырағында қазығына тұлпар ат байлансын. Тұлпар ат күндіз өзінің тілеуін тілесе, түнде егесінің тілеуін тілейді деген ардақты ағайындар. Бізден бұрын жылқыны бабам мінген, балалары мінерін бабам білген. Жылқы үстінде жігіттер адаспайсың, жылқы білет жолдарды бабам жүрген. Жылқы бауыр, жылқы дос туысқаның, жылқы үстінде жігіттер туыстағың. Төрт түліктің үшеуін ұмытсаң да, ей жігіттер, жылқыны ұмытпағың. Жайдақ шапсаң жігіттер жылқы менен, екі шатың тердейді шылқып денең. Күніңді қаратпайды дәрігерге, дәрігердің атасы жылқы деген. Атаң шыққан ұйықтамай құбатаңнан, жылқы мініп бойына қуат алған. 70-тегі атаңның сүт көнжесі, 7 айлық сенбесең сұрапаңнан. Келінсіз өтсең не шара, еш доссыз өтсең не шара, лексуссыз өтсең не шара. Ақан сері айтқан кешегі құлағері жоқ адам бейшара. Жылқы малдың патшасы, малдан да қымбат ноқтасы. Қасиетті сол өңір бұрылса егер атпаса. Атадан мал қалса да артынан бағып жүресің. Қораң түйеге толса да жігітке жылқы білесің. 1000 үйір жылқың болса да біреуін ғана мінесің.